Жай бөлшектер мен аралас сандарға арифметикалық амалдар қолдану. 637 есеп. Ауызша есептеңдер. Бірінші, 7-ден 5 азайту 7-ден 2. Мұнда бөлімі 7, алымы 5-тен 2-ні азайтсақ 3. Одан кейін 7-ден 3-ке 2-ні қосамыз, 2,7-ден 3. 2,7-ден 3-ке 7-ден 4-ті қоссақ, 2,7-ден 7. 2,7-ден 7-ден 2,5-тен 2-ні азайтамыз. Немесе 2,7-ден 7, бұл дегеніміз 3-ке тең. 3 азайту 2,5-тен 2. 3-ті 2,5-тен 5 деп жазаламыз, азайту 2,5-тен 2. Сонда 5-тен 3. Ал 5-тен 3-тен 5-тен 1-ді азайтсақ, 5-тен 2. Келесі екінші 1,9-дан 2 қосу 9-дан 3. 1,9-дан 5-ке тең. Келесі 1,9-дан 5-тен 9-дан 5-ті азайтсақ 1-ге тең. 1-ден 8-ден 3-ті азайтамыз. 8-ден 5. 8-ден 5-ке 2-ні қоссақ 2,8-ден 5. Ал 2,8-ден 5-тен 8-ден 5-ті азайтсақ 2. Үшінші, 1-ден 8-ден 1-ді азайтайық, 8-ден 7. 8-ден 7-ден 8-ден 3-ті азайтсақ 8-ден 4. 8-ден 4 дегеніміз 2-ден 1. Яғни 2-ден 1 қосылған 2-ден 1 ол 1-ге тең. 1-ден 4-тен 1-ді азайтсақ 4-тен 3. Ал оған 3-ті қоссақ 3,4-тен 3-ге тең. Келесі 638-ші есеп. Берілген сурет бойынша бос орындарды толтырып, бөлшектердің қосындысын табыңдар. Бірінші бізде барлығы 3 бөлік, оның 1 бөлігі боялған, яғни 3-тен 1. Келесі бізде барлығы 2 бөлік, оның 1 бөлігі боялған. Демек 3-тен 1-ге 2-ден 1-ді қосамыз. 3 пен 2-ның ортақ бөлімі 6, яғни 3-ті 2-ге, 2-ні 3-ке көбейтеміз. Сонда 1-ді 2-ге көбейтсек 2, 1-ді 3-ке көбейтсек 3, бөлім 6, 2-ге 3-ті қоссақ 5-ке тең. Келесі 639-ші есеп, амалдарды орындаңдар. Бірінші жақшаның ішін орындайық. 4-тен 3-тен 6-тан 1-ді азайтайық. 4 пен 6-ның ортақ бөлімі 12. Сонда 4-ті 3-ге көбейтеміз, 6-ны 2-ге көбейтеміз. 9 азайту 2. Көбейтілген 7-ден 3. Тең 12-ден 7 көбейту 7-ден 3. 7 мен 7-ні қысқартамыз, және 3 пен 12-ні 3-ке қысқартамыз. Сонда 1, 4. Демек, 4-тен 1-ге тең. Келесі 640-ші есеп. Бірінші, көбейту мен бөлу берілген. Бірінші, 3,3-тен 1-ді аралас санды жай бөлшекке айналдырайық, яғни 3-тен 10, көбейту 2-ден 3, көбейту 5-тен 1. 3 пен 3-ті қысқартайық, сонда 2 көбейту 5, және 10 қалады. 2 мен 5-тің көбейтіндісі 10, және 10 мен 10 қысқарады. Демек, шешім 1-ге тең. Екінші, 5-тен 4 көбейту 2,2-ден 1 бөлінген 6. 5-тен 4 көбейтілген 2-ден 5 көбейту 6-дан 1. 5 пен 5-ті қысқартайық, және 4 пен 2-ні қысқартайық. Сонда 1, 2-ден. Демек, 6-дан 2. 2-ге қысқартсақ, 3-тен 1. Келесі 641-ші есеп. Алдымен көбейту амалын орындаймыз. 5-тен 3 көбейту 9-дан 4. 3 пен 9-ды 3-ке қысқартсақ 1, 9-ға 3-тен. Сонда 15-тен 4. Қосылған 1,3-тен 1. 3 пен 15-тің ортақ бөлімі 15. Сонда 15-ке 1-ден 3-ке 5-ті көбейтеміз. Демек, 4 қосылған 5. Тең 1,15-тен 9. 3-ке қысқартсақ 1,5-тен 3. Қалған есептеулерді де дәл осылай қысқартамыз. Келесі 642-ші есеп. Трактор бірінші күні 12,4-тен 1 гектар жер жыртты, екінші күні бірінші күнгіден 5-тен 2 гектар жер жыртты.
тракторшы 2 күнде неше гектар жер жыртты? Яғни бірінші күні 12,4-тен 1 гектар. Енді екінші күнді табамыз. Бірінші күнгіден 5-тен 2 гектар артық болса, 12,4-тен 1-ге 5-тен 2-ні қосамыз. Сонда 12, 4-тен 5-тің ортақ бөлімі 20. Яғни 4-ті 5-ге, 5-ті 4-ге көбейтеміз. 5 қосу 8. 12,20-дан 13 гектар. Яғни бұл екінші күнгі жер жыртылған жер көлемі. Енді тракторшының 2 күнде барлығы неше гектар жер жыртқанын анықтауымыз керек. Ол үшін 12,4-тен 1-ге 12,20-дан 13-ті қосамыз. Сонда 12-ге 12-ні қоссақ 24, 4 пен 20-ның ортақ бөлімі 20. Яғни 4-ті 5-ге, 20-ны 1-ге көбейтеміз. Демек 5 қосу 13 тең 24,20-дан 18. 2-ге қысқартсақ 24,10-нан 9. Келесі 643-ші есеп. Ылғалды кірпіштің массасы 4,2-ден 1 килограмм. Кірпіш кептірілгенде алғашқы массасының 5-тен 4 килограммын жоғалтады. Кептірілген кірпіштің массасы неше килограмм? Ол үшін 4,2-ден 1-ден азайтамыз 5-тен 4-ті. Сонда 4, 2 мен 5-тің ортақ бөлімі 10. Яғни 2-ні 5-ге, 4-ті 2-ге көбейтеміз. 5 азайту 8. 5-тен 8-ді азайта алмаймыз. Демек бүтін бөлікті 1-ге қысқартамыз. 3 бөлімі 10. 10-ға 5-ті қоссақ 15. Азайту 8. Сонда 3,10-нан 7 килограмм. Келесі 644-ші есеп. Квадраттың қабырғасының ұзындығы 6,5-тен 2 сантиметр. Квадраттың периметрін және ауданын табыңдар. Периметрін табу үшін ұзындығын 4-ке көбейтеміз. Яғни 4 көбейту 6,5-тен 2. Алдымен 6,5-тен 2-ні жай бөлшекке айналдырайық. Яғни 5-тен 32. Сонда бөлім 5, алымында 4 пен 32-ні көбейтеміз. Сонда 5, 4,32-ге көбейтсек, 128. 128-ді 5-ке бөлсек, 25,5-тен 3 сантиметр. Енді ауданын табайық. Ауданын табу үшін ұзындығын квадраттаймыз. Яғни 6,5-тен 2-ні 6,5-тен 2-ге көбейтеміз. Сонда 5-тен 32 көбейтілген 5-тен 32. 5 пен 5-ті көбейтсек 25, 32-ні көбейтсек 1024. Ал 1024-ті 25-ке бөлсек 40,25-тен 24 сантиметр квадрат. Келесі 645-ші есеп. А және В станцияларынан шыққан 2 пойыз бір-біріне қарама-қарсы жүріп 3 сағаттан соң кездесті. Кездескенге дейін бірінші пойыз 210,4-тен 3 километр жол жүрсе, екінші пойыз 181,2-ден 1 километр жүрді. Пойыздар 1 сағатта бір-біріне неше километр жақындады? Алдымен бірінші пойыздың жылдамдығын тауып алайық. Сонда V1 тең S бөлінген T. Яғни 210,4-тен 3 бөлінген 3. Сонда 4-тен 843 көбейту 3-тен 1. 3 пен 843-ті 3-ке қысқартсақ 281. Яғни 4-тен 281. Енді екінші пойыздың жылдамдығын табайық.